Ықылас Дүкенұлының 180 жылдығына арналған шара Дина Нұрпейісова атындағы Академиялық қазақ халық аспаптар оркестрінің ұйымдастыруымен өткен Бозінген атты шығармашылық кешімен қорытындыланды. Мәдени кеште Ықылас Дүкенұлы атындағы төсбелгі атыраулық зиялы қауым өкілдеріне табысталды. Сондай-ақ Дина Нұрпейісова атындағы Академиялық қазақ халық аспаптар оркестрінің бас дирижері Болат Толдашевқа Республикалық күйшілер одағына мүшелік куәлігі мен Құрманғазы Сағырбайұлы атындағы төсбелгі тақылды. Концертке Алматы, Астана, Оралдан артистер келуде. Соның ішінде Оралдан Күйшілер одағының басшысы Асқар Кенжеғалиев, Алматы консерваторияның оқытушысы Нұрлан Төменбаев, Астана филармонияның әртісі Жанар Жүсіповалар келіп, өнерлерін көрсетеді. Ықылас атамыздың күйлерінен басқа Ықылас атаға арнау әні орындалады. Оның авторы Қайрат Жүнісов. Атағасыр деген әнді Хамит Отарбаев деген өзіміздің атырау әншісі айтады. Бүгін осы мерей тойын тойлау әрмен қарай осы 7-90-дан 7-сі күні Батыс Қазақстан облысы Ғарифолла Құрманғалиев атындағы филармонияның жалғасын табады. Сонда 7-сі күні өтеді. Мен ойлаймын осы Ықылас Дүкенұлының осы мерей тойы аясында көптеген Ықыластың күйлері, жаңадан туындылары сахна төрінде халыққа таныстырылып, әртүрлі аспаптарды орындалып жатыр. Соның ішінде мынау домбыра аспаптарында Сүгір бабамыздың Ықылас күйлерін орындап кеткені анықталып, оны жаңа күйлері сахнада бүгін орындалып жатыр.